Армысыздар, арнамыздың аяулы көрермендері, эфирде әр шаңырақтың қызық қуанышына ортақ болып, шын жүректен шыққан ақжарма тілектерді жеткізетін сазды Сәлем Борабаева өнерлі құттықтау бағдарламасы. Бүгінгі құттықтаулар легін жеткізетін жүргізушіме Жанжала Қалихан және менің әріптесім Альмира Садыбаева. Добрый вечер, уважаемые телезрители! В эфире музыкально-поздравительная программа «Сазды Сәлем Борабаева». Уважаемые телезрители, у вас есть прекрасная возможность поздравить своих родных, близких, друзей и коллег, обратившись к нам по адресу. Город Кокшетау, улица Мақтаева, Дива, 19. Көкше телеарнасының ұжымы атынан барлық мерейлі мерекелерін туған күндермен құттықтаймыз сіздерге өмірдің ұзақтығын, дендеріңіздің саулығын, туғандарыңыздың амандығын, дененің байлығын, бақыттың баяндылығын және жұмыстың табыстылығын тілейміз. Бірінші, ұзақ жасты өміріне бол. Екінші, адал кәсіпке бейімді бол. Үшінші, тілмен көзден аман бол. Ғылымға өнерменен зейінді бол. Төртінші, қатарында кемелді бол. Бесінші, берекелі беделді бол. Алтыншы, арыстандай айбатты бол. Жетінші, жолбарыстай қайратты бол. Дегене, бүгінгі барша туған күн иелерінің құрметіне келесі әнді тарту етеміз. Уважаемые именинники, примите в этот день искренние пожелания с днем рождения от телеканала Кокшет. Улыбок, радости, желаний, любви, семейного тепла, уюта, счастья и добра. Достигайте всегда успеха, пусть будет жизнь в море смеха. Люди хорошие встречаются, и все по жизни получается. Доходы пусть только растут, в семье пусть любят, берегут. И всем невзгодам вопреки в душе сияют огоньки. Желаем именинникам крепкого здоровья, счастья, оправданных надежд и большого успеха. И следующая музыкальная композиция звучит именно для вас. Шайлауында қасқа
Произошло настоящее чудо, на свет появился новый человечек, а вы стали мамой и папой, счастливыми родителями. Поздравляем вас с этой огромной радостью и желаем расти в здоровье, благополучие, послушание и большой любви. Но слезы только от радости появляются на глазах, неприятности и болезни обойдут стороной, а все хлопоты будут для вас приятными и веселыми. Халқымыздың сан ғасырдан бергі таңалығына құлақ ассақ, адамның бақыты балада деген екен. Адам өзі өмір бойы қол жете алмайтын, бақыт деген құдіретті сөздің өлшемі өмірінің жалғасы болар ұрпағымен келетіні белгілі. Әр сәби өз несібесімен өмірге келеді екен. Ендеше айналасын шаттық пен қуанышқа бөлейтін сәбилер аман болсын. Баламен өмір мәнді бағалы, ұрпағымен адам бақыт табады. Шаңырақты бөлеп бала шаттыққа, дүниелер болып жалғап тұрады. Бүгін қанша бүлдіршін дүние есігін ашты екен? Бұл сұрағымыздың жауабын дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шығып отырған облыстық перинаталдық орталықтың мамандарынан сұрап көрейік. Сәлеметсіз бе, Әсел Асылбекқызы, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықта 9 сәби дүниеге келді. 6 қыз бала, 3 ер бала. Ата-аналардың қуаныштары құтты болсын. Дүниеге сыр етіп келген сәбилер келешекте қырандай алғыр, сұңқардай бір, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қасқырдай өжет болып өсіп, елінің арқасы ертеңгісі биік азаматтары болсын деп тілеймін. Әсел Сулбековна, это прекрасная новость. Телеканал Кокше выражает благодарность и дарит следующую музыкальную композицию семьям, у которых появилось на свет огромное счастье. Жалтаң қағып жанарым,
Адам өмірінде қуанышы мен қайғыны бөлісетін, достың орны қашанда бөлек. Осы тұста балалық бал шағының көбері болған сыныптастар ыстық естеліктерінің жадында тұрады. Ендеше бүгінгі күні сыныптасымыз Сұлушаш Кенжетаеваның туған күнімен құттықтаймыз. Осы қуанышты күні сізге деніңіздің саулығын, шаңырағыңызға алғыс байлығын, жүрегіңізге мәңгі жастық жалын, көңіліңізге сезімнің шалқыған шаттығын тілейміз. Әрдайым осы тыңғылықты да тындырымды қалпыңыздан танбай, табыстан табысқа жете беріңіз. Отбасыңыздан ынтымақ, басыңыздан бақ таймасын. Көңіліңіз ғұмыр бойы көтеріңкі болып, өмір айдынында қайғыңызды білмей, еркін жүзе беріңіз. Дос жаран мен туған достың алдында абыройыңыз әрдайым артып, аңсаған армандарыңызға жолаға жете беріңіз. Сыныптасың айналайын күлкіңмен, қымбаттысың аспандағы айқынмен. Сен қуансаң, қуанамын мен бірге, жыласаң да, мұңайсаң да, жұбатамын мен бірге. Бұл өмірде жыламашы сен бірақ, жүре бергің өмір бойы жарқырап. Өмір бақи достар болып өсейік, әр қашанда сыйластық пен жүрейік. Тілек білдіріп, ел ордасы Астана қаласынан ыстық сәлемдерін жолдаған Махаббат, Динара, Ақнұр, Әсемгүл, Ерік, Дауыл, Азамат, Дулат және Гүлмира барлық сыныптастары ақжарма кептеріне арнайды. Уважаемая Сұлушаш Кенжетаева, такой знаменательный день, день вашего рождения, примите искренние поздравления от одноклассников с города Астаны. Махаббат, Динары, Ахмур, Асингур, Ерика, Даула, Азамата, Дулата и Гумиру. Они желают вам безмерного счастья, крепкого здоровья, настоящей любви, удачи, достатка, исполнения желаний. Твоя жизнь будет наполнена положительными эмоциями, верными друзьями, радостными днями, ярких, светлых, счастливых вам событий.
Дорогие телезрители, вы всегда можете поздравить своих коллег, друзей, родных и близких вам людей. Для этого вам необходимо подать заявку нам по адресу город Кокшетау, улица Махтая, Загдиева, 19. А мы, в свою очередь, поможем вам украсить столь важный день в жизни именинника. Құрметті көрермендер, тағы да естеріңізге сала кетейік, жақындарыңызға деген жылы лебіздерімізді салтты сәлем Бурабай әуендері бағдарламасы арқылы жолдай аласыздар. Біздің мекенжайымыз Көкшетау қаласы, Мақтай Сағадиев көшесі, 19-шы үй. Салтты сәлем Бурабай әуендері бағдарламасы туған туыстар мен ет жақындарыңызды тілектерін жеткізуге әрқашан да дайын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Вот и подошла к концу музыкально-поздравительная программа «Созды Салем Бурабай-Инца». Мы с вами не прощаемся, говорим до новых встреч. Берегите себя и своих близких.